Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен қазіргі хит десерттердің бірі капкейктер дайындайтын боламыз. Достар, менің каналыма жаңадан шығатын рецепттерді жіберіп алмас үшін осы видеоға лайк басып, каналыма тіркеліп, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Бізге капкейктерді дайындау үшін ұн, қант, сүт, жұмыртқа, сұйық май және қопсытқыш керек. 2 жұмыртқа мен 120 грамм қантты тереңдеу ыдысқа салып, венчикпен жақсылап араластырамыз. Осы массамызға 200 грамм сүтті құямыз. Сүттің температурасы маңызды емес. Келесі кезекте 200 грамм ұнға 1 шай қасық қопсытқышты салып, ұнды бірнеше бөліктерге бөле отырып, массамызға саламыз. Ұнды салып болғаннан кейін түйіршік қалмайтындай етіп араластырамыз. Барлық қоспалар салынып болғаннан кейін 2 ас қасық сұйық майды құямыз. Капкейктің қамыры осындай сұйықтықта болуы керек. Міне осындай арнайы капкейктің ыдыстарына құйып жасауға болады, немесе кез келген кекс пісіретін ыдысқа салып пісіруге де болады. Ыдысқа қамырды құйған кезде толтырмай орташа құямыз, өйткені көтерілген кезде төгіліп кетуі мүмкін. Капкейктерді 180 градуста 30 минутта пеште пісіріп аламыз. Келесі кезекте капкейктің кремін дайындаймыз. Ол үшін ыдысқа 150 грамм сүзбелі ірімшікті салып, миксермен 1-2 айналдырып аламыз. Одан кейін 80 грамм қант ұнтағын салып, тағы да миксермен 1-2 айналдырып аламыз. Одан кейін 200 грамм кілегейді құйып, крем болғанша, қоюланғанша миксермен араластырамыз. Мінекей біздің капкейктерде дайын. Капкейктің ортасына салма салу үшін осы 333 деген насадкамен ішін ойып аламыз, немесе қасықпен де алып алуға болады. Капкейктің салмасына кез келген тосапты, немесе кремнің өзін, немесе кез келген сгущенканы қолдануға болады. Мен бүгін малинаның тосабын қолдандым. Өте дәмді болатынына сенімдімін. Келесі кезекте капкейктерді әрлеуге кірісеміз. 333 деген насадканы қолданамыз. Міне кондитер қапшығына осылай насадканы салып, кремімізді саламыз. Достар, міне видеода көргендей етіп, қолымызды жай ғана айналдырсақ, капкейктердің беті әдемі болып шыға келеді. Өздеріңіздің қалауларыңызша бетіне кез келген жемістерді, жидектерді қоюға болады. Мен бүгін ореоларды қойдым, өте дәмді болады. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Достар, келесіде менің каналымнан шығатын жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Келесіде менен қандай рецепт күтесіздер, міндетті түрде комментарий бөліміне жазып кетулеріңізді сұраймын.